Өз тілімен сөйлескен, өз тілімен жазған жұрттың ұлттығы еш уақытта жоғалмайды. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Өз ұлтына басқа жұртты қосамын дегендер әуелі сол жұрттың тілін аздыруға тырысады. Ахмет Байтұрсынұлы. Армысыздар, эфирде дабыл бағдарламасы. Қарағандылық журналистерге ақпарат орыс тілінде таратылады. Құзырлы органдардың мемлекеттік тілге деген немқұрайлығы облыс басшысына да айтылды. Нәтиже жоқ. Енді тілшілер қауымы бұл мәселені республикалық деңгейде көтермек. Бұл туралы сәл кейінірек, ал алдымен осы тақырып төңірегінде көрсетілген бағдарламадан үзінді келтірсек. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында аймақтағы баспасөз ақпарат құралдары өкілдерімен брифинг өткізді. Жерді жалға беру, мүлікті жекешелендіру сынды сұрақтармен қатар қазақ журналистерінің бүгінгі бас ауруына айналған тіл мәселесі де қалыс қалмады. Республикалық Айқын басылымының өңірдегі тілшісі, Қарағанды мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің оқытушысы Ләззат Қожахметова сұрақты тікесінен қойды. Біршама басқармалар журналистерге арналған ақпараттарды тек орыс тілінде таратады. Біз қашанғы болсын қазақ журналистер аудармашының міндетін атқаруымыз керек. Тарихи қалыптасқан жағдай. Оны кезең-кезеңмен біз арнайы дұрыс жолға қоюымыз керек деп ойлаймын. Ол қайдан басталады? Елбасы осы мәселеге де бірнеше рет көз аударған болатын. Сондықтан біз мына шығады болуымыз керек, бірақ тек қана отырып алмай шығады отырайық деп. Оған әрине қолдан қалса жұмыс істеуіміз керек. Бұл мәселе қарағандылық қазақ тілді тілшілер мен ұлтжанды азаматтар тарапынан үлкен қолдауға ие болды. Соның бірі Facebook әлеуметтік желісінде жарияланған әріптесіміз Қайрат Абдолланың посты болатын. Қайрат Абдолла. Басқа пәле тілден. Облыс басшысы байсалды жігіт екен. Тым тереңнен шиырлап келіп, тізеге салмайық, бірдеңені бүлдіріп алмайық, сабыр қылайық халайық дегенге келтірді. Иә, облыс әкімдігіндегі баспасөз қызметінде Ольга деген қарындас отыр. Ол отырғанда қайран қазақ тілім, отырсан опақ, тұрсан сопақсың ғой. Жаны ашымастың қасында басын ауырмасын деген қазақ не деген сұңғыла едін. Дулат Аманжол, қайреке. Жекеге шығып, жазайын ба деп ойладым басында. Бірақ жұрттан несін жасырамыз? Жариялылық болған жөн ғой. Бұл жазбаның жарияланғанына 1-2 сағат қана болды. Түн ауа жібермеймін ғой. Бірақ ертен әкімге көрсетемін, міндетті түрде. Дүрәлі Дүйсебай. Әттен, осы мақала егемен Қазақстанға шықса ғой. Қазір осы бас газетке жас, талантты, креативті азамат келді. Несі бар? Орталық аппарат емес. Төменгі буын ғой, нөмірге салып жіберсе, ұтылмас еді. Қалған әкім қаралар, ішін жиып, жүрер еді. Жарайсың, қайреке. Облыстық баспасөз қызметкерлері өкілдерінен осы мәселеге орай түсініктеме беруін сұраған едік. Келер аптаға қалдырды. Себебін ресми түрде жауап беру үшін ішкі келісімдердің уақыт алатындығымен түсіндірді. Келесі бағдарлама шығарылымына дейін жауап береміз деп уәде етті. Ендеше аталған мәселе алдағы бағдарламамызға тағы да арқау болмақ. Тыңдалмаған сөз жетім. Қарағандыда қазақ тілді журналистер қауымының аудармашы міндетін атқарып, ақпарат беріп келе жатқаны бір бүгін ғана айтылып отырған жоқ. Дегенмен тікелей өңір басшысы алдында тіл мәселесі көтерілді. Осы орайда әкімдік баспасөз қызметі де жымжылас. Жауап береміз деген уәделерін де ұмытып кеткен сынды. Сыннан міннің түзелгенін де көре алмадық. Сәйкесінше, одан кейін келген облыс әкімдігінен баспасөз қызметінен келген баспасөз хабарымыз орыс бұрынғыдай орыс тілінде келді. Яғни, бұл мәселені облыс әкімі өз назарына алған жоқ деген сөз. Яғни, бұл мәселе сол шешілмейтін күйінде қалды. Егер облыс әкіміне қойылған сұрақтар шешілмейтін болса, онда неге бізге брифинг жинап елдің алдында есеп береді? Сол мәселе назарға алынбайтын болса, егер басқа мен кәсіпорындар туралы, басқа басқармалар туралы әңгіме айтпай қояйын, егер Нұрмұхамет Әбдібеков өзінің баспасөз қызметін қазақ тілінде жүргізе алмаса, яғни қазақша өзі туралы ақпарат таратуға мүдделі емес деген сөз деп өзім есептеймін. Мемлекеттік органдардың қазақ тілді тілшілер қауымы құқын шектеуі шектен шықты. Енді біз үндемей қала алмаймыз дейді Ләззат Таймырқызы. Біз әкімнің құлағына естірттік, осындай мәселе бар екендігін.
ішкі саясат басқармасына хабарлады, баспасөз қызметіне хабарлады. Яғни біз бұл мәселе шешілмегеннен қазақ осы Қарағандының қазақ журналистері бұны тоқтап қалмаймыз. Өткен жолы маған Егемен Қазақстанның журналистері хабарласқан болатын, бұл мәселені біз қазір республикалық деңгейде көтермекшіміз. Себебі облыс аймақ басшысының өзі назарға алмағаннан кейін бұл Қарағандыда қазақ тілі қалай дамиды? Я шенеуніктер қалай сөйлейді және мәслихаттар қашан қазақша сөйлейді? Егер облыс әкімінің өзі әкімдігінің өзі назарға алмайтын болса, сондықтан біз тоқтап қалмаймыз, бір шаралар, акциялар ұйымдастырамыз. Ендіше бұл мәселе дабыл бағдарламасының назарынан да тыс қалмақ емес. Түйіні шешімін таппаған сұрақты сол күйінде қалдырмадық. Аға буын тілшілер, жас журналистер, құзырлы орган баспасөз хатшылары бір мүдде үшін бас қосты. Мемлекеттік тіл және баспасөз қызметі тақырыбы көкпарға түсті. Жайық Бектұров атындағы жасөспірімдер кітапханасы Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының облыстық филиалдарының атсалысуымен журналистер күні қарсаңында ұйымдастырылған шарада бірқатар келелі ойлар айтылды. Біздің Қарағанды облысымыз орыстан кеткен Қостанайда, Петропавлда, Павлодарда бұлымыз әбден күйіп пісіп тұрған мәселенің біреуі. Бірақ оларда облыстық әкімшілікте жаңағы дұрыс адамдар егер басқара десе, ішкі идеологияны, ішкі саясатты, онда олар айтар еді, сіздер ана орысшадан бұрын шекесіне қазақшасын жазды. Артынан бұрынғыдай, ол әлгі тыңнамалық құрылымыз бұрынғыдай. Қазақшасын деп. Бүгін айтқан пікір ойдың барлығын бір қағазға түзіп, оны хаттама деп па, үндеу деп па, алдында журналистер күні қарсаңында облыс әкімшілігіне жаңағы мәслихатқа тапсыратын болса, арай сен қозғалатын шығар. Жаңа дәрменбек айтып қалды, бұрынға дайын деп. Мен ойлаймын, бізде жалпы Қазақстанда, Қарағандыда, оның ішінде демократия, жаңағы қайта құру, еркіндік 90 жылдары өтіп кеткен сияқты. 90 жылдары кез келген әкімге президенттен бастап, ауданның әкімі, облыстың әкіміне қасына жетіп барып, жанына алып сұрақ қоятынбыз, жауап беретін. Қазір мен журналистерге айтамын, неге ана әкімнен ананы сұрамадыңдар, мынадан неге мынаны сұрамадыңдар деп жаңағы сюжетке түсірілімге барып келген деген айтсам деп, ойбай ол не дегеніңіз, оның қасына біз жолатпайды. Баспасөз хатшылары бар. Олар қазір баспасөз хатшы емес, әлгі телехроникелер болып кеткен баспасөз хатшылары. Ақпаратты қазақ тілінде де тарату керектігін ұмытып кеткен облыс әкімдігі баспасөз қызметінің әрекеті тілшілер қауымының ашуын тудырғаны рас. Бүгінгі отырыстың басты себепкері де осы атқарушы орган. Бір сұрағым бар. Әкімдік жауап бергенде, түсінбетте ойлап, сіздің баспасөз қызметіңіз қазақша ақпарат таратпайды. Білдім жауап бергенде, екіншісін де айтты. Сіз енді мәслихаттар қазақша сөйлемейді деп айтпаңыз деді. Ол тау, шет, Ақтоғай аудандарында мәслихаттар қазақша сөйлейді, қазақша жүргізбейді. Ал енді біздің облыс орталығындағы мемлекеттік мекемелер жиналыстары орысша өтетін болса, оған күту керек, кешіріммен қарау керек, бәрі балабақшадан басталу керек. Сондықтан шыдаңыз деген маған осындай жауап берілді. Енді облыс әкім бір парақшасын қазақша аударта алмай отырса, енді басқасына. Яғни ол кісі өзінің халық алдындағы имиджі үшін алаңдамайды деген сөз. Мысалы әлеуметтік желілерге неге шықпайды? Неге сол жерде басқалар сияқты өзінің аккаунттарын ашып, неге біздің сауалдарымызға жауап бермейді? Неге жалпы осының барлығы облыс әкімінің имиджіне кері жұмыс істеп жатыр деген сөз. Себебі ол жерде отырған халықтың барлығы тек қана орыс тілді баспасөзді оқымайды ғой. Халықтың алдағы жергілікті халықтың барлығы қазақ тілді баспасөзді оқиды. Яғни қазақ тілінің журналистер біз қалай береміз, қалай насихаттаймыз, соған байланысты болып отыр. Егер осыдан ешқандай нәтиже шықпайтын болса, мүмкін біз прокуратураға жазуымыз керек шығар. Бұл жерде бұл мәселе осы жерде қалдырмау керек. Және Нұржан, сізге өтініш, бұл мәселе өздеріңізде қолға алынып, және бір шара ма, семинар ма, сол тиісті жазасын шараларын қолданса. Осылайша ішкі саясат басқармасы маманына шегелей айтылған пікірге облыс әкімдігі баспасөз қызметінің өкілі жауап берді. Қанабек Нарып ағамыз жазды, оның алдында Қайрат Абдолла ағаларымыз жазды бұл туралы. Біз енді оның барлығын сараптап, мен өзім бұл жағдайды жеткіздік. Ендігі алдағы уақытта осы түзетіледі сенімін айтамын. Маусым айында. Сонда қалай, не, маманы бастырмаған қалай түзетесіздер? Жоқ, оны ақылдасамыз, сіздермен қосады, сіздердің ұсыныстарыңызды тыңдап отырмын. Енді ептігімді ұмытасып отырмын ғой. Сондықтан баршаларыңыздың нелеріңізді тыңдап шығайық, ой пікірлеріңізді. Сосын содан кейін ғана бір шешімге келіп, қазір мен атысыппен айта алмаймын ғой, не істейтініңізді.
Сонда екі ай бұрын облыс басшысына сұрақ атысты қойылып па еді деген ойда қалдық. Айтылған сөз атылған оқ. Баспасөз парақтары енді қазақша нұсқасыз келсе, азаматтығыңызға сын болмақ. Қарағанды облысы кәсіпкерлер палатасы хатшысы Гүлнұр Оразбаева баспасөз парағын сұраныс болса, екі тілде жасап береміз дей келе журналистерге сын айтты. Кел хабарын алмағасын, кел хабарын алып қойдым. Да, қажет еткен адамға мен алып берем. Егер саяқтан жаңа деген мына қағазды біз қазақша жауап берсе, екен мен түсінемін, спецификасы бар оның. Кәсіпкерлер тематикасында заңдар бар, неше түрлі терминдер бар, оны түсінбей жатқан кісіге мен әңгіме жоқ, жақсы істеп беремін. Қазақ журналистері жағынан бізге ақпаратты анықтау, ақпаратты нақтылау деген сияқты не жоқ, талпыныш жоқ па? Оны мен тек қана Қарағанды емес, бұл мен Астанада істеп жүрген кезде де байқаған нәрсе. Бірінші Қарағанды телеарнасы директорының орынбасары Аслан Иса қазақ тілінде ақпарат таратуды облыстық әкімдік бақылауға алу керек. Жалпы баспасөз парағы тек мемлекеттік тілде дайындалса керекті дегенді айтты. Болашақта қазақ тілі журналистикасына, қазақ тілді баспасөз құралдарына, жаңа баспасөз баяндарына көңіл аударуларын облыс басшылығынан, қала басшылығынан талап етеміз. Ешкімнің тіліне қарсы шығып отырған жоқпыз, бірақ осы мемлекеттік тіліміз қазақ тілі болғандықтан осы тілді дәріптеу әрбір мемлекеттік қызметкердің, әрбір Қазақстан азаматының міндеті деп есептейміз. Сондықтан осы талабымызды да өзіміз енді орынды деп санаймыз. Бізге көңіл бөледі деген үміттеміз. Асқан ұлттың өкілдері аударып көрсін. Біз қана қиналамыз, олар да соны қиналсын. Сол кезде ғана олар сезет, сол кезде ғана түсінеді. Біздің қадамымыз сөз. Иә. Айтпесе біз неге аударуымыз керек? Тіл мемлекеттік тіл ме? Мемлекет. Дәрежесі бар. Аударсын. Орыс тілі ұлтаралық тіл. Жаңағы ұсыныс соңынан жіберіңіздер. Бір екі рет көріңіздерші. Ең құрмасы соны бір екі рет аударып, жандары қиналғаннан кейін бір сөзді үйренеді олар. Жиын соңында облыстық әкімдік баспасөз қызметінің өкілі Дулат Аманжолға микрофон тостық. Бүгінгі талқыланған жаңағы мәселелер бойынша хаттамасы алынады. Біз жаңағы облыс әкімінің баспасөз қызметі өзіміз және осы баспасөз қызметіне қарайтын басқа да баспасөз қызметтерінен баспасөз баяндарын, яғни қазақ тілді сұхбат берушілерді дайындайтын боламыз. Осы шарадан кейін облыстық әкімдік баспасөз қызметкерлеріне хабарласып, дөңгелек үстелде айтылған облыс әкімдігі жанынан құрылған бұқаралық ақпарат құралдары жұмысын үйлестіру кеңесі туралы білдік. Кеңестің бар екені белгілі болғанымен, оның отырыстары жайлы тұшымды жауап ала алмадық. Аты бар, заты жоқ аталмыш кеңестің жұмыс істеуіне зәруміз. Себебі қазақ тілді журналистердің ақпарат таратудағы кездесетін проблемаларына құлақ түретін, оның шешілу жолдарын қарастыратын құзырлы органның болуы керек. Төмендегі кадрлар сөзіміздің дәлелі болсын. Қазақша қойылған сұраққа орыс тілінде жауап береді. Журналист не істеу керек? Аударып беруге мәжбүр. Бір ғана қатыраудан 37 маңызда қалып тұрады. Осы халықтың көпшілігі 40 жыл бойы Семей апат аймағында тіркелген халық. Полигонның құрбандары. Бұрын жалпыған екі бағбанда 9 жыл оқулық бар. 9 жыл оқулықтың үшеуінде ғана дәрігер бар. Дипломын алуға деген бағдарлама қайда. Бұл неге орындалмайды? Бұл мемлекеттік бағдарлама. Бұл жаңа ауылдарда тек қана медбике ғана қызмет істеп отыр. Для того, чтобы обеспечить, в частности, Каргалинский район узкими специалистами, то, о чем вы говорите, спрашиваете, Каргалинская центральная районная полиция за счет собственных средств оплачивает так называемую резидентуру. В том числе по Каргалинскому району должны прийти три специалиста. На сегодняшний день хотел бы поблагодарить акимата Каргалинского района. Имеется необходимая поддержка по решению вопроса о выделении социального пакета жилья.
басынан бері? Жыл басынан бері Қарағанды облысының су айлағында 9 адам қаза болды, оның ішінде 4 бала. Тағы бір қиындық барған жерінде маманның қазақша сұхбат бере алмауы. Берсе де эфирге жіберуге келмейтін шала жансар интервью. Журналистер тағын істейді, орысшасынан аударып беруден басқа амалы жоқ. ArcelorMittal теміртау компаниясының кезекті жиыны. Шарада бір ауыз қазақша сөз естілмесе де қазақша ақпарат беру міндет. Шетелден келген қонақ мемлекеттік тілімізді орыс тілі деп кеттау деген ойда журналисті ғана мазалайтын шығар. And dumpings from the other countries which are very east, like China, created extra pressures on the economy of Kazakhstan and its industry. Девальвация рубля на север, то есть в России, плюс дополнительные демпинги со стороны китайских производителей создали здесь, в Казахстане, очень сложные условия для работы практически всех отраслей промышленности. Міне қарағандылық қазақ журналистерінің жанайқайының дәлелі. Журналистер бас қосқан жиын бірқатар республикалық, облыстық, бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Енді тілегімізге құлақ аспаған билік органдары болса, сотқа жүгінеміз дейді тілшілер қауымы. Қазақ тілінің мәртебесінің асқақ болуы сіз бен біздің қолымызда. Ендеше жүрген жерлеріңізде қазақша сөйлеу әдеттеріңізге айналсын. Келер жұмада жүздескенше аман сау болыңыздар.